Павлодар қаласында құбыр жарылып, 20-дан астам көп қабатты үй жылусыз қалды. Тұрғындардың айтуынша, бірнеше сағаттың ішінде пәтерлері суып кеткен. Баспаналары жылумен қамтуға жауапты Павлодар энерго акционерлік қоғамы мамандарының хабарлауынша, апаттың себебі әзірге анықталмады. Қазіргі уақытта оқиға орнында сала мамандары жұмыс істеп жатыр, кейін жөндеу және қалыпқа келтіру қолға алынады. Жылу магистралындағы апат салдарын жою үшін 9 арнайы техника көмекке келген. Тұрғын үй секторы қашан жылумен қамтылатыны әзірге белгісіз. Диаметрі 400 мм болатын құбыр жарылды. Салдарынан 20-дан астам көп қабатты үй жылудан ажыратылды. Қазіргі уақытта жедел топ тиісті жұмыстарды қолға алып, апаттың дәл қай жерде болғанын анықтауда. Апат қашан жойылатын әзірге белгісіз.